Бұл конференция биыл 5-ші рет ұйымдастырылып отыр. Тұңғыш рет 2016 жылы журналистика және коммуникация жөніндегі ЮНЕСКО кафедрасының құрылғанына 20 жылдығымен тұспа-тұс келген. Сол кезде біз ЮНЕСКО кластерлік бюросының коммуникация және ақпарат бөлімінің маманы Сергей Карпов мырзамен сол кісімен бірлесе отырып, осындай конференция ұйымдастырсақ деп сол шешім қабылданды. Биыл енді пандемия жағдайында мен айтар едім, осы конференцияның ауқымы кеңейді. Пандемия біздің көптеген мүмкіндіктерімізді шектегенмен көптеген мүмкіндіктерге жол ашты. Себебі қазір конференцияның географиясы, ауқымы кеңейіп тұр. Бүгінгі конференцияға ақыштан ғалымдар қатысты, ақыштан студенттер қатысты. Содан кейін Гонконг университетінен қатысты, Ресейден Ломоносов атындағы университеттің оқытушылары, сондай-ақ Украинадан, Киевтен, Қырғызстаннан, яғни бүкіл әлемдік, осы әлемнің ғалымдары бас қосқан конференция болды, баяндамалар өте қызықты болды. Әсіресе мынау оқытушылар, яғни мынау академиялық ортаның өкілдері бір-бірімен пікір алмасып, пандемия жағдайында онлайн оқу қалай жүзеге асырылып жатыр деп, әр университеттің өзінің тәжірибесі өте қызық болды. Себебі жаңа біз жақсы білеміз, цифрлық мүмкіндіктер әр жерде әрқалай. Мен айтар едім, осы біздің Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің біздің баяндамалардың негізінде әсіресе Ломоносов атындағы университеттің оқытушылары Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде өте көп нәрселер істеліп жатыр екен деп сондай бір таңғалыс сезімдерін білдірді. Сондай-ақ конференцияда 100 адам толып, содан қалғандары кіре алмай, бізге кіре алмай жатырмыз деп көпшілігі сондай өте бір жақсы, әсіресе мына өңірлік жоғары оқу орындарынан қатысты барлығы өздерінің пікірлерін ірікпей айтып, Қазақстандағы біздің әріптестеріміз, осы халықаралық ұйымдар көпшілігі мынау Медианет халықаралық журналистика орталығы, сондай-ақ түрік тілді журналистер қоры, мінбер журналистер қолдау орталығы, Әділ сөз қоры, осы жаңағы Интерньюстан мамандар сөйлеп жатыр, мынау практик мамандар мен қазіргі мынау осы университет оқытушыларының арасындағы жалпы дуалды оқытуды қалай жүзеге асырамыз пандемия жағдайында деген нәрсе көбірек сөз болды. Мынау халықаралық бәсекеге қабілетті журналист мамандарын қалай дайындаймыз, олардың кәсіби құзыреттіліктерін қалай қалыптастырамыз деген мәселелер сөз болды. Әсіресе ең қызық болған баяндамалар бұл ақыштан сөйлеген студенттер, Гонконгтан сөйлеген студенттер, себебі бүгінгі конференцияның қатысушылары көпшілігі студенттер, соларға үлкен тәжірибе болды. Олар өздерінің қалай оқу жаңағы процесс ұйымдастырылады, қандай жаңағы волонтерлық жұмыстарын айтты. Өте қызық сондай бір конференция болды деп айта аламын.